Евразиялық сауда жүйесі тауар биржасы мен Өзбекстан республикалық тауар шикізат биржасы экспорттық-импорттық сауда мәселелерінің қамтитын серіктестік туралы келісімге қол қойды. Осы жылдың 2-90 қорытындысы бойынша тараптар алғашқы пилоттық сауданы өткізуді жоспарлап отыр. Құжатқа сәйкес биржа тұтынушылары мен брокерлер еш кедергісіз экспорттық-импорттық келісімдер жасай алады. Мұнымен қоса аталған құжат аясында Евразиялық сауда жүйесі биржасы Өзбекстанның Қазақстандағы жалғыз серіктесі саналады. Бұл келісімге қол қоя отырып, тараптар брокерлер мен тұтынушылардың өзге нарыққа шығуына жағдай жасайды. Тауарлық биржаның экспорттық әлеуетін жетілдіріп, өнім түрлерін арттыруға мүмкіндік береді. Сарапшылардың сөзінше, жаңа жеңілдіктер мен сауда режимі Қазақстаннан Өзбекстанға цемент өнімдері, көмір, астық, ұнның экспортын айтарлықтай арттыруы мүмкін. Осылайша отандық кәсіпкерлер өнімдерін жаңа нарыққа саудалай алады. Тауар нарықтарының даму жоспары мен интеграциясы барлық еуразиялық елдер үшін маңызды саналады. Біз биржалар арасындағы қарым-қатынастың жаңа мүмкіндіктерін сөз еттік. Енді нарық қатысушыларына өзге сауда құралдарын ұсына аламыз. Бұл екі ел арасындағы алыс-берісті арттыруға сеп болады дейді. Еуразиялық сауда жүйесі тауар биржасы акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Құрмет Оразаев. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы тұтынушылардың құқығын қорғау саласын дамыта отырып, бизнеске қоғамдық бақылауды күшейтуді ұсынды. Мұндай ұйымдар халықтың мүддесін қорғап қана қоймай, бизнесмендерді заң нормаларын сақтауға тәрбиелейді. Салаға білікті мамандарды тарту үшін кәсіпкерлер палатасы бастапқыда бюджеттік қаржыландыру қажеттігін айтады. Мұнымен қоса тұтынушылардың құқығын қорғау ұйымдарының қолдау бойынша мемлекеттік тапсырма берілуі қажет деп есептейді. Халықтың құқығы жиі бұзылатын салаларда қызмет ететін кәсіпкерлердің жұмысы қатаң бақылауға алынбақ. Ұлттық палата өкілдерінің айтуынша, қоғамдық кеңестердің құрылуы Қазақстанда рейтингтердің ұлттық жүйесінің пайда болуына сеп болады. Яғни сауда нысандары, қоғамдық тамақтану орындары, қонақ үйлердің жұмысына тұтынушылар баға береді. Бұл өз кезегінде бизнес қауымдастықты өз өнімдерін сапалы жасап, қызметтерін жоғары деңгейде жүргізуге ынталандырады. Қазіргі таңда мамандар барлық ұсыныстарды ескеріп, жүйелі шаралар легін дайындауға кірісті. Өткен жылдың қорытындысы бойынша ірі және орта кәсіпорындардың табысы 9 триллион теңгені құрады. Көрсеткіштің өсімі 4-ші 90-да айтарлықтай байқалды. Аталған мерзім аралығында компаниялар 3,1 триллион теңге пайда тапты. Үздіктер қатарында Ақмола облысының кәсіпкерлері көш бастап тұр. Табыс жылына 3 есе артып 129 миллиард теңгені құрады. Елордалық іскерлер де қарап қалмаған. Табыс өсімі 480,4 миллиард теңге. Ал алматылықтардың нәтижесі 2,2 триллион теңге. Қызметтеріне қарай саралар болса, қаржылық саладағы компаниялардың дәурені жүріп тұрған қосайды. Бір жылда олардың табысы 27 есе артып, 1,3 триллион теңгені құрады. Одан кейінгі орында қызметтері кәсіби, ғылыми және техникалық іспен байланысты кәсіпорындар тұр. Бұл бағыт бойынша өсім 10 есе артып, 766,1 миллиард теңгеге жуықтады. Ал көлікпен қоймалау, көтерме әрі бөлшек сауда, автокөлік және мотоциклдерді жөндеу саласы, қуатпен қамтамасыз ететін, жылжымайтын мүлікпен жүргізілетін операциялар бойынша керісінше табыс көрсеткіші төмендеген. Малайзиялық компания елімізде газ өңдейтін зауыт салмақ. Жобаның құны 120 миллион доллары. Өндірісті қаржыландыру үшін 40 миллион доллар жаңа акцияларды шығару арқылы жиналмақ. Ал қалған бөлігі банктерден қарыз алу арқылы және кәсіпорынның ішкі табысынан құрылады. Айта кету керек, зауыт сұйытылған газ сепараторынан тазалау, метан мен этаннан ажырату және конденсаттарды бөліп алу секілді блоктардан тұрады. Жоспар бойынша зауыт құрылса, газ жеткізу келісімі жасалған соң 18 ай ішінде аяқталуы тиіс. Алдын ала мәліметтерге сәйкес өндіріс көлемі күніне 332 тонна сұйытылған мұнай газ және 5000 баррель конденсатты құрайды. Сақтандыру ұйымдарының міндеттемелері жыл басынан бері 1,7% немесе 522,1 миллиард теңгеге артты. Активтердің жиынтық көлемі 935,8 миллиард теңгені құрады. Жеке капитал көлемі 413,7 миллиардқа жетіп, 0,2% өсім байқатты.
Сақтандыру сияқыларының көлемі 3.6%-ға, немесе 77.6 миллиард теңгеге көбейді. Мұнымен қоса соңғы 2 айдың нәтижесі бойынша өмірді сақтандыру саласы бойынша сияқы мөлшері 10.6 миллиард теңгеге артқан. Төлемдердің жалпы көлемі 12.5 миллиард теңгені құрап, 2017 жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 5%-ға ұлғайды.